ауыл балалары үшін тамаша мүмкіндік. Елімізде 1000 бала ұлттық олимпиадасы басталады. Интеллектуалдық сайыс 5-6 сынып ауыл мектебі оқушылары арасында 2 кезеңмен өтеді. Бірінші кезеңде 5000 оқушы өтеді. Онда информатика, математика, жаратылыстану, қазақ, орыс және ағылшын тілдері бойынша оқу үлгерімінің үздіктері іріктеледі. Екінші кезең – компьютерлік тестілеу. Онда оқушының логикалық және кеңістікте ойлау қабілеті бағаланады. Үздік танылған 1000 оқушы – білім инновация, дарын немесе республикалық физика-математикалық мектептерде білімін жалғастырады. Жеңімпаздарға демалыс лагері мен Нұр-Сұлтан қаласында жазғы мектеп ұйымдастырылады. Олимпиаданың бас ұйымдастырушысы Елбасы академиясы корпоративтік қоры. Толық ақпарат fpp.kz сайтында.